Карантин талаптарына бағынбаған тұлғаларға 21 миллион тенге айыппұл салынды. Онымен қоса бетпердеңізді тақпасаңыз, 83 мың тенге көлемінде айыппұлға ілініп, қалтаңыздан қағыласыз. Сонымен қатар, дәрілік заттарды сату барысында қарабасының қамын ойлап, заңсыз әрекеттерге жол берген дәріханалар лицензиясынан айырылды ма? Info.kz сайтына тіркелмеген кәсіпкерлік нысандар жұмыс істей алмайтынын ескерсек, электронды порталға тіркелмей еркін жұмыс істеп жүрген нысандарға кім қарауыл, олардың санитарлық сапасына кім жауап береді? Толығырақ келесі бейнематериалда. Карантин кезінде нокдаунға түскен бизнес локдауннан қалай шығады? Күйбең тіршілікте көпшіліктің қарасы үзілмейтін мейрамхана, тойхана, фитнес-шаттығу залдары тағысын-тағысы алдағы уақытта аяғына қайта тұралады ма? Табыс көзін тоқыраудан алып шығар деген оймен заңға бағынбай жұмысын жалғастырған кейбір нысандар карантинді елемеген. Бірақ артық қыламын деп тыртық қылғандары үшін жалпы соммасы 21 миллион теңге айыппұлға түсіп отыр. Кезең-кезеңнен жеңілдету шаралар енгізілді. Кейбір нысандар жұмыс кестесі уақытша шектелумен және санитариялық дезинфекциялық режимді сақтай отырып өз қызметін бастады. Бұл халыққа қызмет көрсету орталықтары сағат 9-дан 18:00-ге дейін, Қазпошта бұлда 9:00-ден 18:00-ге дейін демалыс күндері жұмыстарына жаңағы тыйым салынады. Сыйымдылығы 30%-дан аспайтын және бір келушіге 4 шаршы метрді сақтаумен жұмыс күндері дүйсенбі жұма күндері азық-түлік емес базарлары, мамандандырылған киім мал және автокөлік базарлары жұмыс уақыты сағат 6:00-ден 18:00-ге дейін шектеліп, демалыс күндері сенбі жексенбі барлық базарлардың жұмыстары тоқтатылады. 6 жеке тұлғаға именно бетперде бойынша осы кезеңде жалпы барлығы 6 адамға айыппұл салынды. Жаңа 83 мың емес, егер 7 күннің ішінде өзі төлейтін болса 50% төлеуге болады. Олардың бәрі өз дер кезінде 50% төледі. 6 адамның біреуі көшеде, әлемді шыр айналдырған індеттің ілмегіне ілінгендер қатары басылып келеді. Дегенмен де арам жолдың артына түсіп пайда көрсем деген оймен дәрілік заттардың бағасын айға бірақ шығарғандар да жоқ емес. Осы орайда жүргізілген мониторинг аясында карантиндік талаптарға сай емес жұмыс жүргізген кейбір кәсіпкерлік нысандарға хаттама толтырылып жұмыстары шектелді. Дәрілік заттар мен медициналық бұйымдар айналым аясындағы заңбұзушылықтар бойынша 145 материал келіп түскен. Департамент тарапынан қысқартылған іс жүргізу тәртібімен жалпы сомасы 14 миллион 126 мың 138 теңгеге әкімшілік құқық бұзушылық туралы 102 хаттама бойынша айыппұл салынып, барлығы 13 миллион 14 мың 930 теңге, яғни 92% өндірілген. 14 хаттама толтырдық. Бұл Қазақстан тіркелмеген дәрілік заттар бөлшек саудада өткізу. Біз бәріптеріңіз білесіздер, Қазақстанда дәрілік заттардың бәрі Қазақстанда тіркелген, сертификатталған дәрілік заттарғана Қазақстанда сатылуға рұқсат берген. Яғни Қазақстанда маркировканы қарап көрсеңіз, бәрінде қыры Қазақстан Республикасында тіркелген номер бәрі белгілі. Ондай номерсіз ол басқа рынокке, яғни көрші жатқан Өзбекстанға, көрші жатқан Россияға шығарылған дәрілік заттар болып табылады. Бұл Қазақстанға ол подпольно келіп отыр. Сол келген хаттама бойынша 10 хаттама толтырдық. Оның ішінде 4 кіші кәсіпкерге субъектісіне және 6 жеке тұлғаларға. 6 жеке тұлға дегеніміз қолдан сатып жүрген дәрілік заттар Қазақстан тіркелмеген аумағында тіркелмеген және рұқсат етілмеген дәрілік заттар сатылуына байланысты. Айыппұл көлемі жеке кәсіпкер болса 100 МРП-дан 130 МРП-ға дейін айлық көрсеткішіне, ал жеке тұлға болса 70 айлық көрсеткішіне. Хаттама толтырып 14 миллион 126 мың теңгеге біз айыппұл хаттама толтырдық. Оның қазіргі өндіріліп отырғаны 13 миллион 014-ті 930 теңге. Яғни 92% бізге уже бюджетке құйылып отыр. Қалған 8% өзінің уақыты бар, қысқартылу мерзімі 7 күнге жасалынған, 7 күннің ішінде төлейтін болса, ол тағы да саналады. Есе олар 7 күннен асырып жүрсе, қысқартылған тұр
Дәл қазір арқаны кеңдер жайып, еркінсінуге болмайды. Пандемия көрсеткіші елімізде біршама тұрақталғанымен, әлі де келер кесірі бар. Онымен қатар қалтаңыздан қағылып, айыппұл төлегенше, отбасы ошақ қасында болып, жақыныңызға жанашыр болыңыз. Айкерім Егізбек, Нұрғиса Алтынбай, Айға қоғамдық телеарнасы.